Елімізде ағза трансплантациясын күткен науқастардың 70% кезегі жетпей өмірден өтеді. Себебі донор тапшы. Жыл сайын күту парағында тұрған 4000 адамның бар болғаны 100-ге жуығына операция жасалады. Қалғаны қайтпек. Күрделі операциялар жасауға медицинамыз қауқарлы ма? Денсаулық саласындағы басты мәселелер қашан шешімін табады? Ассалаумы ғалекум. Эфирде президент Пәрменді, сіздермен бірге мен Жұрағат Баман. Донор тапшылығы елдегі басты мәселе. Трансплантацияға жетпей жыл сайын 300-ден аса пациент көз жұмады. Себебі қоғамда мәйіттік донор туралы түсінік әлі қалыптаспаған. Бір ғана бүйрекке зәру 3000-нан астам науқас бар, оның барлығы уақытша ем алып жүр. Ал күту парағына енгізілмегендерді қоссаңыз, онда бүйрек ауыстыруға мұқтаждар саны 8000-ға жуықтайды. 2020-ның ақпан айында осы екі бүйрегім істемейтін соны естідім. Мені күту парағына тіркеді 2020-дан. 2023-ке дейін ешқандай қоңыраулар болған жоқ, шақырған емес. Ол өте қиын нәрсе, мәйіттік донорлық деген. Өйткені гемодиализдің қасында 15 жыл жүрген балалар бар. Солардан сұраған кезінде әлі звондаған жоқ ешкім. Решение мы приняли все вместе. Шешімді отбасымызбен бірге қабылдадық. Жағдайым жақсы. Бастысы жолдасымның жағдайы жақсарса, жанына батқан аурудан құтылса деймін. Балаларға әке керек. Бөгденің бүйрегін ағза қабылдамай қою да мүмкін. Сол үшін науқас қалдымен иммуносупрессивті дәрі-дәрмектер беріледі. Яғни басқа органды танып қоймас үшін адамның иммундық жүйесін дәрі-дәрмекпен әлсіретеді. Ал операциядан кейін олар толық дені сау адам болып оянады. Бізде экстренный операциямыз бұл планы болғандықтан, бұл жаңа донормен реципиент дейміз, ауру атқан адаммен беретін адамның екеуінің дайындаймыз біз алдын ала. Пациенттерді дайындаймыз, олардың анализ аламыз, қараймыз, тексереміз, зерттейміз. Егер екі жақтан да донормен реципиенттерде де операцияға болмаса, кедергі болмаса, онда біз операцияға аламыз. Көп елде ағзаны алып сатуға жол бермеу үшін туыстық және мәйіттік операцияларға ғана рұқсат етілген. Оның өзінде арнайы комиссия тексеріп барып, шешім шығарады. Бізде де солай, алайда мәйіттік трансплантацияға менталитет жол бермей келеді. Соның салдарынан 10 жылдан бері қажетті ағзаға қол жеткізе алмай жүргендер көп. Биылдың өзінде күту парағында тұрған 111 адам донор жетіспеушілігінен қайтыс болған. Туысқандарынан рұқсат сұрап алдық. Бұрында да сұрап алдық, қазір де сұрап аламыз. Рұқсат берілмесе ешқандай орган алынбайды. Яғни ол қағида, яғни ел арасында жүрген ойға қазір келісім презумциясы болса, бір жерден соғып кетіп, басынан ұрып кетіп, орган алып қояды екен. Немесе дәрігерлер емдеу жүйесін дұрыс жүргізбейді, әдейі орган алып қою үшін деп, оның барлығы жалған ақпарат. Күту парағында кезекте тұрған 4000-ға жуық науқастың 110-ы бала. Ел медицинасының әлеуеті бүйрек, бауыр, жүрек, өкпе, ұйқы безі, көздің мөлдір қабаты, сүйек кемігінің трансплантациясын жасауға қауқарлы. Мәселен, Қызылордада соңғы 10 жылда алғаш рет бүйрек трансплантациясы жасалды. 4,5 сағатқа созылған операция сәтті аяқталды. Мемлекетімізде 10000-нан астам адам қазір бүйрек жетіспеушілігімен жүр. Бүгінгі күні көбісі жастар, 90% адамдар қайтыс болады диализде жүргендер. Ал трансплантациядан кейін, 10 жылдан кейін 85%. Медицина саласының жаңа деңгейі Қазақстанда қазір қарап отырсақ тек қана 4 жерде Алматы, Астана, Ақтөбе, Шымкентте жасалынады. Құдай қаласа біз енді 5-ші облыс болып жаңа енді деңгейге көтеріп жатырмыз. Астанада дәрігерлер робот-ассистентпен операция жасады. Нұрлан Батпен атындағы ұлттық ғылыми травматология және ортопедия орталығына буындарға жасалатын оталарда әрбір миллиметрге дөп түсетін арнайы робототехникалық жүйе әкелінді. Американдық робот ақ халаттылардың дәлдікпен операция жасауына көмектеседі. Аяғымда ауырады.
дәрігерлермен кеңесіп, мені Робертпен профессорларға аламыз деп келістік, өзіміз ескертті. Робертпен жасаса егер, бұдан да лучше олады дегесін, өзі келісімінде бердім. Менде артрит, артроз 3-4 степен болды. Екі аяғымда негізі. Бәрі енді артта қалды, бәрі нормальны жақсы. Роботтың бір жақсысы, ол есепте болған жағдайды, то есть срездердің бәрін сізде де жамбас болында, ол отклонение бермейді, ығыспайды ешқайда. То есть если сіз қаласаңыз да төмен, жоғары, немесе оңға солға ығысуға, робот оны бермейді. Оған дейін дәрін өзіміз қолмен жасайтыңыз. Елордада жүкті әйелдер саны 17 мыңнан асады. Бірақ дәрігерлердің айтуынша денсаулығына немқұрайлы қарайтындар немесе бала босануға жағдайы мүлдем келмейтін қыз келіншектер өте көп. К сожалению, в последнее время... Өкінішке қарай операциямен босанатын келіншектер көбейді. Көп жағдайда жасы 40-қа еп қалғандар. Денсаулыққа дұрыс қарамағандар. Оның үстіне өтері болып дүниеге келетін нәрестелер саны артты. 4-5 келіден асатын сәбиді табиғи жолмен дүниеге әкелу оңай емес. Осындай кемшіліктер орын алмасы үшін ауылдық жерлерде 300-ден астам денсаулық сақтау нысаны салынып жатыр. Соңғы үлгідегі құрылғылармен жабдықталды, яғни аурудың алдын алуға мүмкіндік береді. Медициналық инфрақұрылымды кешенді түрде жақсартуға баса назар аудару керек. Мемлекет пен жекеменшіктің серіктестігін тиімді пайдаланған жөн. Медицина инвестиция салуға қолайлы сала, тек оған дұрыс жағдай жасау қажет. Былтырға қарағанда нәресте бала өлімі азайып 10%-ға төмендеді, ана өлімі 24%-ға төмендеді. Сонымен бірге барлық емханаларда бұрын біздің азаматтарымызға қол жетімсіз болған қызметтер, олар компьютерный томография, магнитный резонансный томография, ПЭТ сияқты қызметтердің миллионнан астам қызметтің түрлері көрсетті. Бір жылда денсаулық сақтау саласында да біраз өзгеріс болды. Жастар денсаулық орталықтарының желісі кеңейді. Қазір елде 138 орталық жұмыс істейді. Онда 620 мыңнан аса адам тиісті қызмет алады. Ал жалпы дәрігерлер 9 айдың ішінде 687 мың науқасқа қашықтан медициналық көмек көрсеткен. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту пилоттық ұлттық жобасы бекітілді. Нәтижесінде 13 алғашқы медициналық санитариялық көмек объектісі салынды. Тағы 86-ның құрылысы аяқталуға жақын. Республика бойынша 90 жаңа денсаулық сақтау нысаны салынды. Оның ішінде 59-ы ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы шеңберінде іске қосылды. Сонымен қатар 80 медициналық мекеме жөнделіп, 4 көп салалы орталық аудандық аурухананы күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Онкологиялық ауруларға қарсы күрес жөніндегі 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар іске асырылуда. Медицина қызметкерлерінің кәсіби жауапкершілігін сақтандыру жүйесі іске қосылады. Бұл науқастарды қорғауды қамтамасыз етуге, медициналық мамандықтың беделі мен абыройын арттыруға мүмкіндік береді. Ақ халатты жандардың жалақысы да жыл санап артып келеді. 2023 жылы орташа жалақыны дәрігерлерге 30%-ға, 331 мың теңгеге дейін, орта медицина қызметкерлеріне 20%-ға, 250 мың теңгеге дейін көтерілді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша резидентурадағы гранттар саны 70%-ға ұлғайтылатын болады. Дәрігер санын көбейту үшін республикалық бюджеттен 6 мыңға жуық білім беру гранты бөлінді. Жергілікті билік қаражаты есебінен 16 мың маман біліктілігін арттырды. Биыл бұл мамандықты 7 мыңға жуық түлек аяқтады. Салада атқарылатын жұмыс әлі де көп. Барлығы жоспарға енгізілген, тек жүйелі іске асыруға жет. Осымен тәмәм, сіздермен болған жұрағат баман.